Армыстар, құрметті көрімен, тікелей эфирде хабар арнасын жаңалықтары сіздермен Сағыныш Әбікей және сурдоаудармашы Самалжан Темір. Жыл басынан бері менингококк инфекциясы күдігімен 593 адам қаралып, 213-ы ем-дом қабылдауға жатқызылған. Олардың арасында 58 науқастан менингит инфекциясы анықталды. Бүгінге дейін осы қауіпті індеттен 10 адам айыққан болса, 25-і әлі дәрігерлердің қарауында. Бұл туралы бүгін Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі мәлім етті. Елжан Біртановтың сөзіне сүйенсек, аталған сырқаттан 13 адам көз жұмды. Атап айтқанда, Алматы облысында 4, ал Алматы қаласында 6 адам қайтыс болды. Және Қызылорда облысынан 1 адам, ал оңтүстік Қазақстан облысынан 2 адам көз жұмды. Осы орайда халықтың ауруға қарсы тегін екпе қабылдауы да мүмкін. Бүгін үкімет басшысы Елжан Біртановқа екпе мәселесін бір жақты етуін, сондай-ақ екпе бағасын қадағалап тұрақты өтуін тапсырды. Ауру саны бұл көрсеткіште асқан жағдайда арнайы іс-шаралар жасалып және халық вакцинамен егіледі. Республика халқының санына сәйкес профилактикалық іс-шаралар жүргізетін шекті көрсеткіш аптасында 540 жағдай және эпидемиологиялық шек аптасында 1800 жағдай. Ол кезде менингококк инфекциясына қарсы халықтың вакцинамен жаппай егу және шектеу іс-шаралар енгізілу қажет. Еліміз бойынша барлық облыста менингит ауруына қатысты медициналық кеңес беру орталығы ашылды. Соның бірі Атырау қаласындағы Алмагүл ықшам ауданында орналасқан. Қалалық емханада қазір 3 маман тәулік бойы кезекшілікпен жұмыс істейді. Жедел байланыс желісі іске қосылған. Жалпы мұнайлы өңірде жағдай қалыпты. Менингит ауруына қатысты дерек тіркелген жоқ. Дегенмен алдын алу шаралары басталып кетті, дейді облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшылығы. Астана бейбітшілік қаласы. Бүгін Елорда төрінде еліміздің сыртқы істер министрлігі және елбасы тұңғыш президент қоры мен кітапханасының ұйымдастыруымен осы тақырыпта халықаралық конференция өтіп жатыр. Басқосуда шартараптан жиналған танымал саясаткерлер мен сарапшылар Астананың халықаралық рөлін талқылау үстінде. Жиын болып жатқан жерден дәл қазір әріптесі Риат Шони тікелей қосылымға шығып ақпараттарымен бөлісуге дайын. Риат, қайырлы күн, тізгін өзіңізде. Рахмет, Сағыныш, жармағайым. Я, бүгінгі өтіп жатқан халықаралық конференцияның деңгейі жоғары. Оған алыс жақын шетелден әлемге танымал атақты саясаткерлер мен сарапшылар қатысып отыр. Атап айтар болсам, Еуроодақтың Орталық Азия бойынша арнайы өкілі Петер Бурен, Италияның бұрынғы сыртқы істер министрі Франко Фраттини, Шанхай ынтымақтастық ұйымының бас хатшысы Мұратбек Иманәлі және Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының Сирия бойынша арнайы елшісінің орынбасары Рамзи Езелдин Рамзи Астанаға ат басын бұрды. Конференция бірнеше сессияларға бөлінген, оның бірі ақылды қалаларға арналған. Мұнда қатысушылар шаһарларда интеллектуалдық технологияларды енгізу жайын қаузап, олардың отандық және халықаралық бизнесті дамытудағы ықпалдастығын талқыламақ. Осы ретте Астана алдыңғы қатарлы технологиялардың халықаралық орталық ретінде нығаюы қамтамасыз етілуі тиіс, дейді мамандар. Астана тың бастамаларды іске асырудың орталығына айналды. Өзгелер оған қарап үлгі алуларына болады. Осында өзекті халықаралық мәселелер талқыланып, оң шешімдер қабылданып жатқандығында білесіздер. Соның арқасында қала құнды орталыққа айналуда. Бұдан бөлі конференцияның үшінші сессиясында Астананың белдеумен жолдағы мүмкіндіктерін, оның батыс пен шығыс арасындағы диалогтағы рөлін және өңірлік әрі халықаралық сауда мен байланысқа ықпал ету әлеуеті қарастырылады. Мұнда Астана халықаралық қаржы орталығының жасыл технологиялар орталығы мен Астана Хаб IT стартаптар технопаркының іске қосылуымен қызметіне ерекше назар аударылмақ. Ал Сағыныш, менде бар ақпарат әзірге осы. Енді бүгінгі Астана бейбітшілік қаласы атты халықаралық конференция жайлы әріптестерім арнамыздың қорытынды жаңалықтарында толығырақ айтатын болады. Сағыныш, сөз тізгіні өзіңде. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Риат Шони. Өңір жаңалықтарына келетін болсақ, Қызылорда облысында соңғы 5 жылда 4,5 мың бас асыл тұқымды ірі қара, 36 мың бас қой сатып алынды. Жылына 23 мың бас мүйізді ірі қара малын бордақылайтын алаң салынды. Тұқым түрлендіру жұмыстарының сәтті жүзеге асуына сыбағы алтын асық құлан бағдарламаларының ықпалы зор. Осы уақыт аралығында салаға тартылған инвестиция 23 есеге ұлғайып отыр. Аймақта америкалық Санта Гертруда және қалмақ тұқымды ірі қараларда жерсіндірілуде. Бүгінде облыс бойынша репродукторлы шаруашылықтар саны 14-ке жетті. Дені қазақтың ақбас сиырын көбейтуде. Соның бірі Қармақшы ауданының Қуандария ауылындағы шаруашылық.
жақында ғана ақбас тұқымды 135 ірі қара сатып алынған. Кәсіпкер алдағы уақытта 200 басқа арналған бордақылау алаңын салып, ет өндіру цехын іске қосуды жоспарлап отыр. Сонымен қатар ет-сүт бағытындағы мұғалжар тұқымды жылқы шаруашылығында жолға қойылмақ. Ауданда менің көріп жүргенім ақбас сиырлардың тек бұқаларын ғана әкеліп жергілікті сиырларға салып жүргендер бар. Ал аналығын да бұқасында таза ақбастан әкеліп отқандар да әлі естіп көрген жоқпын. Алдағы 3 жылда Құдай қаласа сол 130-132 басты 500-ге жеткізсем деген. Және ауыл тұрғындарына мына жерде жұмыс болу үшін айналсам, бағам деген адамдарға сол бұқалардан беріп, мысалы үстіндегі өздерінің бағып көрген жемісі болса, соны жесін деймін. Павлодарда жеті келі бекіре тұқымдасы сүйрік балығын аулаған браконьерлер қолға түсті. Қысқа мерзімде құнды балық аулауға қатысты тіркеліп отырған екінші оқиға бұл. Осыдан бірнеше күн бұрын бес келі бекіре тұқымдасы балықпен үш облыс тұрғыны ұсталған болатын. Осы жолы төрт балықшы Павлодар ауданы Жаңағала ауылының маңында балық аулаған. Сүйріктен бөлек олар екі келі көксерке және бес келіде табан балығы тәркіленді. Нересі жедел алдын алу шарасы аясында табиғатты қорғау полициясының қызметкерлері 60 заң бұзушылықты анықтады. Задержанными криминируется статья 335 Уголовного кодекса Республики Казахстан. Усталғандарға Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 335-ші бабы, 3-ші бөлімінің 1-ші тармағы бойынша айып тағылады. Бекіре тұқымдас балық қорын заңсыз аулағандар үшін қолданылатын жаза қатаң. Олар ірі көлемде айыппұл төлейді немесе 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Қазіргі таңда күдіктілерден ешқайда кетпеу туралы қолхат алынды. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Жаханнан бірер ақпар. Гватемалада Фуэга жанартауының атқылауынан қаза тапқандардың саны 69-ға жетті. 300-ден астам тұрғын жарақат алған. Елдің төтенше жағдай жөніндегі қызметінің мәлімдеуінше опат болғандардың саны арта түсуі мүмкін. Қазір апат аймағында іздестіру құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Мамандар жанартау әлі атқылап жатқанын айтады. Табиғат апаты 16,5 миллионы бар елдің 1,5 миллионнан астам тұрғынына әсер етті. 3,000-нан астам адам қауіпсіз жерге көшірілген. Таудан аққан ыстық шоқ бірнеше ауылға түсіп күлге айналдырған. Адамдар отбасыларымен лаваның құрсауында қалған. Еске сала кетейік, Фуэга жанартауы жексенбі күні атқылай бастады. Одан шыққан күл 10 шақырым биіктікке дейін жетіп, 2 миллионға жуық халқы бар 5 департамент аумағына жайылған. Иран уранды байытуды ұлғайтады. Бүгін ресми Тегеран атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттікке хат жолдамақ. Бұған дейін елдің діни жетекшісі Аятолла Али Хаманеи Иранның ядролық келісім шеңберінен шықпайтынын және уранды байыту көлемінің белгіленген 3,5%-дан аспайтынын жеткізген еді. Еске салсақ, өткен айдың басында Дональд Трамп ақыш 2015 жылы Иранмен жасалған ядролық келісімнен шығатынын айтып, санкциялар қайта қолданыла бастайтынын мәлімдеді. Алайда қалған 5 мемлекет Вашингтонның бұл қадамын айыптады. Ал Тегеран көп ұзамай келісімді орындау үшін Еуропалық одаққа жаңа талаптар қойды. Бүгін дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күні. Мереке 1972 жылы Стокгольмдағы қоршаған ортаны қорғау бойынша Біріккен ұлттар ұйымының конференциясы ашылған күнге сәйкес бекітілген. Сол жолы әлем елдері 26 принциптен құралған арнайы декларация қабылдаған. Жыл сайын бұл күні маңызды экологиялық мәселелерге назар аударылады. Биылғы тақырып пластик пен ластанумен күрес. Сауда Арабия университетінің ғалымдары әлемдегі алғашқы араб тілінде сөйлейтін роботтарды жасап шығарды. Келешекте бұл құлтемірлер ұстаздардың қызметін атқармақ. Роботтар жергілікті диалектті түсінеді және жаңа ақпаратты қабылдай алады. Еске салсақ, өткен жылы Сауда Арабиясы София атты роботқа азаматтық берген еді. Бұл роботтар қызмет көрсету саласында, қонақ үйде қызмет атқаралады. Алайда білім беру саласында роботтарға қойылатын талап жоғары. Сондай-ақ біз студенттердің қаншалықты роботтарды ұстаз ретінде қабылдай алуын тексерудеміз. Әзірге ақпараттар легі осында, жаңалықтарды хабар.кз сайтынан да көре аласыздар. Сағат 13:00-де орыс тіліндегі жаңалықтарды жіберіп алмаңыздар. Әріптесім Ботагөз Сарғұлова жүргізеді. Басарына қосулы болсын.